Шымкент қаласында экологиялық талаптарды сақтамаған жеті кәсіпорынның жұмысы сот шешімімен тоқтатылды. Олар Ордабасы мен оңтүстік индустриалды аймақтарында орналасқан. Экологтар тұрғындарды түтінге тұншықтырған өндіріс орындарына жоспардан тыс тексеру жүргізіп, бірқатар кемшілікті анықтаған. Енді зауыттар өндіріс технологиясын жетілдіріп, мұржаға үссізгі орнатпайынша іске қосылмайды. Өткен жылы шаһардағы экологиялық талаптарды бұзған кәсіпорындарға қатысты 161 дерек тіркелген. Олар табиғаттыққа 33 мың тоннадан астам зиянды қалдық тастаған. Департамент тарапынан 22 жылдың 12 айында индустриалды аймақтардағы 18 кәсіпорынға тексеру жүргізіліп, жалпы сомасы 38 миллион теңгеден астам 48 әкімшілік айыппұл салынды. Бұл көрсеткіш 21 жылмен салыстырғанда тексеру саны бойынша 2 есе, айыппұл саны бойынша 4 есе артқан.